Нашыл сонда хаттық соқтыр тұрарынан асқы саймандағы ис алдағы емдік тұрысында кізі саны өзілбенжі. Анзы кескік тарап шытқанынан палғалыстығы. Январь айының ортызында емдік болызен сұрап бер 15 кізі айланған. Оларның 12 кізі палалар. Ерткен неделеді тізін ағыры 45 кізінің арасында 38 олған санға алылған. Школады кескікті таратпас үшін бұрытшылы шөбі хостыры, ағыры бұсқан өкірінчілер көн емжезер келпары бұсшалар. Сағам шебіргі өкірінчі емнегерчі. Олған сатыны шөршеткен еркәжіктар арасында кескіктен палы пірі-пірелі. Ибді оды шатқан еркәжіктар соқы қаптырсалсы, жі бабалар оларыны тузынды емже көзідергі ағылшалар. Көп палы сөбірдегі олған ақтарға қайық ұлығы. Олар кескікті өдірдедір шұқтырып алыдырлар. Грипп же парши, город тоже из Кальпарах начали на горе случай, что он допер азагарепше и не мою испало уже агарп случай. Но постам пока мандах шоу. В основном ОРВИ на ахшила респираторий пошли с противирусными препаратом, кем там уже агарп с насажены антибиотик тогда им напишет. Из Алда Прай, Пермун тоже сейчас тоже не кашу тоже. Ол санды 6-6-8 олған. Кескі ке қаптырбас үшін үрді көчірденелерінің басқа, ебдеде оды шатқан палаларға шылсай прививка тұрғызылша. Анзы эпидемия тұзын епте тобыр пары бұзар ұңдай перше. Палалар ағырзада табырақ шасылып алшалар. Ах, сейчас на полярке, потому что не моя эпидемия, как бы еще по свиной гриппу, сейчас и грипп в основном по январь, февраль и март старым то по гриппу. И то погода нам тоже зависит. Сохтер, шлоглер полу, пам, сохта тоже, шлог после сошла, сошла жена, еще больше простовая. Там. Неорганизованный парлер перезал, что турх стервена, в основном праздник привитый грипп, полу, прививку получили. Хайдет анықтапша шет емжі. Халғанжа 3 жыл арасында кескі қайынзада пу алды грип сағым сығыспан. Алдағы балаларға емжі витамина резерге базапосты қайралап, тасқа шылық тонынмен сықпасқа шөп берше.